Ел дихандары жаз бойы маңдай терін төгіп өсірген астықты қайда жіберерін білмейді ал. Өткені элеваторларда орын жетпейді. Биыл Қазақстан қамбаларына 25 миллион тонна астық құйылды. Рекордтық көрсеткіш. Алайда жаз бойы толастамаған жаңбыр салдарынан өнімнің ылғалдылық көрсеткіші жоғары. Оны тез арада кептірмесе, шіріп кетуі мүмкін. Алтын астықты сақтайтын қоймас жоқ шаруалар шаш етектен шығынға батамыз ба деп алаңдаулы. Әсіресе шағын шаруашылықтардың жинаған дақылы осылай далада жатыр. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше еліміздегі қоймалардың жалпы сыйымдылығы 30 миллион тонна. Демек орын жеткілікті. Ал іс жүзінде керісінше шаруалар элеватор таппай шырылдап жүр. Келісім шарт жасамас бұрын элеваторлар бидай қалдықтарынан бас тартуды талап етеді. Оның өзі қыруар қаржы. Кезгелген шаруашылықтың астықты өздері кептіретін мүмкіндігі жоқ. Серіктестік басшылары өнімді өткізу үшін амалсыз келіседі. Элеваторларда ешкім бақыламайды. Ылғалдылығы жоғары бидайды кептіру үшін уақытта жұмсалатын шығында көбейеді. Салдарынан кезекте азаймай тұр. Шаруалар әлі өте көп, қабылдашуақтан кіргізейін деп жатқан мүмкіндік әлі жоқ бізде онда қабылдайтын, үткен элеватор қазір толып тұр, бір ай болды ма, газ жоқ қала бойынша, біз Астанадан алып келуге мәжбүр болып жатырмыз. Газдың бағасы одан кейін 160 теңгеден 180 теңгеден басында сатып алғанбыз. Газ тапшылығы жығылғанға жұдырық болып тұр. Көгілдір отын уақытылы келмей қалған күні астық кептіретін орындардың жұмысы тоқтайды. Енді элеватор өкілдері тарифті көтеруге мәжбүр болатындарын айтып отыр. Астық мол болғандықтан ондай мәселелер шығып жатыр. Үкімет тарапынан да біздің тарапымызда бір қатар жұмыста жүргізіп жатыр. Элеваторлар тәулік бойы қабылдауға жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі біраз элеваторлар күндіз қабылдап түнгі уақытта кептіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Биыл өнімділік жоғары болғанымен баға төмен. Кейбір шаруалар көктемгі егіс науқанын алған несиелерін қайтару үшін астықты арзанға сатуға мәжбүр. Ал қоймасы бар шаруашылықтар бағаның көтерілуін күтіп отыр. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан.